Ғалымдар мен ауыл шаруашылығы мамандары іле балқаш аумағы экологиялық жүйесін келешегіне алаңдайды. Сондықтан су мен жайылымдықтарды тиімді пайдалану және егістік алқаптарды әртараптандыру жайы жиі айтыла бастады. Талдықорғанда өткен ғылыми тәжірибелік семинарға қатысушылар бұл мәселеге Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы арқылы да ықпал етуге болатынын айтады. Жиында іле балқаш резерватын құру және өсімдік пен жануарлар әлемін сақтау, табиғатты қорғау жұмыстарына жасыл технологияны қолдану жайы сөз болды. Суды үнемдеп пайдаланудың маңыздылығына да ұмыт қалған жоқ. Осының төңірегінде қазір жоба жасалынды, 20 миллион теңгенің төңірегінде ақша бөлініп, проектілік сметалық құжаттары істелініп жатыр. Енді үлгеретін болсақ, биылғы жылғы су алу науқанына дейін бұл жаңағы бөгетті қою мәселесі жөнінде жұмыстар жүреді. Болмаған жағдайда келесі жылға толық жаңа қамтамасыз етеміз деп ауыл шаруашылығы министрлігімен су комитеттерімен келісім арқылы жұмыс жүргізіліп жатыр. Ауыл шаруашылығы мамандарының барлығын ғылыми зерттеу институттарынан алып келдік. Олардың әр жерде жасаған пилоттық жобалары бар. Солардың көмегі арқылы біз осы Балқаш ауданында белгілі бір қандай бір жобаларды іске асыратынымызды қазір анықтап жатырмыз.